Төмендегі мынау енді одан да керемет есеп. Так, төмендегі сызықтармен шектелген және абсцисса өсімен айналдырғанда пайда болған дененің көлемін табыңыз дейді. Так, жалпы көлемге байланысты есептер негізі өте сирек кездеседі. Көлемге байланысты. Бұрын мүлдем келмейтін еді, вот соңғы ОБТ-да енді келіп жатыр. Бұны қалай шығарамыз жалпы? График сызылу керек. Мен мына графикті өзім сызып отырмын. Қазір мен енді бұны кішкене былай несін сызбасын анығырақ көрсетейін. Міне, бізде мынау қараңыздар, бір бөлінген x квадрат деген функцияның графигі мынау. Міне, мынау жасыл түстен, жасыл түспен берілген. Мынау бізде бір бөлінген x квадраттың графигі. Мынау бізде y тең x деген түзудікі. Бізде берілгені, міне көрдіңдер ма? Міне, y тең x, y тең бір бөлінген x квадрат. Енді біз не істейміз? Негізінде біз бірінші алгебралық тәсілмен мына екеуін теңестіріп, мынау қиылысу нүктесін тауып аламыз. Міне, ол бірге тең екен, екеуінің қиылысу нүктесі. Міне, мынаны тауып аламыз. Мынау бізде график міне сызылды. Мінекей. Енді қараңыздар, бізге осы үшеуі арқылы шектелген фигуранглдан тауып керек. Міне қараңыздар, ол қандай түзулер? Бізге беріп қойған, көрдіңіздер ма? Y тең бір бөлінген x квадрат, ол міне жасыл түспен берілген функция. Екіншісі x тең 2-ден 1, міне 2-ден 1 0.5, және y тең x, міне мынау. Сонда осы үшеуі арқылы шектесіп тұрған жер мынау жасыл түсте. Қараңыздар, бұл өте маңызды, өйткені егер жасыл түс болмай, мына астындағысы берілсе, астындағысын табу оңай да. Бұл жерде есепті қиын қылып тұрған нәрсе жоғары жақтағы нәрсені сұрап жатыр. Мынаны сұрап жатыр міне. Мынаның көлемін сұрап жатыр, көрдіңіздер ма? Енді оның көлемін табайын десек, біз бірден таба алмаймыз. Неге? Өйткені мына денені осыны қараңыздар, енді былай айналдыратын болсақ, немен? Абсцисса өсімен айналдырады деп жатыр ғой, қараңыздар мен. Мен абсцисса өсімен айналдырған кезде мынау қандай дене пайда болады, қараңыздаршы, бір қиық конус сияқты нәрсе пайда болады былайынан айналдырған кезде. Қиық конус сияқты, бірақ конус емес, енді мына жерді көрдіңіздер ма, қисық қой, мынандай, ондай фигура жоқ, енді бізде геометрияда ол қарастырылмайды, бірақ айналдырған кезде сондай нәрсе пайда болады. Бірақ бізге ол дененің көлемі полностью керек емес қой, бізге ол жаңағы шыққан денеден мына жердің көлемін алып тастау керек болады. Неге? Бізге мынаның айналған жеткілікті бізге мына жерді. Бірақ айналдырған кезде мынау да айналады ғой, қарап тұрмайды ғой. Мына біз мына жерден айналдырамыз, мынаны былайынан айналдырамыз, міне былайынан айналдырамыз. Сол кезде бізде үлкен дене пайда болады. Сол үлкен денеден мына жерден бізде қарасаңыздар ровно қиық конус шығады мынаны айналдырған кезде. Міне былай, мынаны былайына қосатын болсақ, дәл осылай мына жерден былай қосатын болсақ, міне мына жерден қиық конус пайда болады. Сол қиық конустың көлемін алып тастаған кезде мына ар жағындағы не шығады екен, көлем шығады екен. Сонымен түсіндіре алдым деп ойлаймын. То есть міне қысқаша айтқанда, мен егер біздің көлеміміз, шектелген ауданымыз мына жоғары жаққа кетіп қалатын болса, түзудің жоғары жағына, то есть мынаған тимей тұратын болса, онда бұл көлем табу үшін біз үлкен мына көлемнен, мына үлкен фигураның көлемінен мына жердегі фигураның көлемін алып тастаймыз. Сол кезде мына жоғарыдағы жасыл фигураның, иә, шектелген қисық трапеция деп айтады мына кейде, соның ауданы шығады екен. Сонымен біз не істейтін болдық? Біз бірінші мына үлкен көлем бар ғой, мынаны айналдырған кезде шыққан көлем тауып аламыз. Оны қалай табамыз? Қараңыздар, көлем табудың формуласы аб шектері, иә, функцияның квадраты dx и алдында пи болады. Мынау бізде көлем табудың формуласы. Енді қараңыздар, f от x, енді біз үлкен дененің көлемін табайын деп тұрмыз. Бұл үлкен дененің көлемі немен шектеліп жатыр? Мынау бір бөлінген x квадрат екі жағында кімдермен? Мына екеуі бізде шек деп аталады. Мынау және мынау шектері. Сонда біз қазір бірінші үлкен дененің көлемін тауып аламыз. Шектері кіммен кім? 0.5 пен 1. Так, функция кім дедік? Бір бөлінген x квадраттың өзі. Пока біз үлкен дененің көлемін табамыз қазір. Так, енді мынаның алғаш функциясын қалай табамыз? Біріншіден алғаш функция таппай тұрып, бізге мына бөлшек түрінде берілген кезде оны x-тің минус 2 дәрежесі деп жазып алған дұрыс болады. Енді алғаш функцияның формуласын салатын болсақ, дәрежеге не істейді? Бір сан қосылады, иә, и так, естіліп тұр ма менің даусым? Естілмей қалған сияқты. Срочно дейді. Так, алдым уже, телефон сөйлесіп қойдым. Так,
Сонымен дәрежеге бір сан қосылады и соған бөлінеді. Сонымен минус 1 бөлінген. Қазір. X-тің минус 1 дәрежесі бөлінген минус 1 болады. Міне, дәрежеге бір сан қосамыз. Е? Соған бөлеміз. Сонымен бұл алғаш функция болды. Сонда алғаш функция бізде, так, мына шектерін жазып қояйық. Минус 1 бөлінген x. Шектері 1 мен... А, квадратты ұмытып кетіппіз ғой. О, бәсе неге? Бір түрлі болып отыр деймін. На, қарасаңыз, формулада квадратты ұмытып кетіппіз ғой. Мынаның бәрі қате болып қалды. Так, квадрат болсақ, мына жерде не болады? 4 дәреже болады. Мына жер не болады? Минус 4 болады. Сонымен, бұның алғаш функциясы несіне дәрежеге 1 сан қосамыз. Минус 4-ке 1 қоссақ, минус 3 болады. Сол минус 3-ке бөлеміз. Так, міне енді табылды. Алдында пи бар, оны соңына жазыламыз. Пока қарамай тұрыңыздар. Сонымен, не болды? Сонда минус 1 бөлінген 3x куб болды. Біздің алғаш функциямыз. Так, 1 мен 0,05-ті қою керек енді осы жерге. Ал енді 1-ді қояйық. Минус 3-тен 1 болады. Сосын формулада минус бар, иә? Минус. Так. И енді 0,05-ті қоямыз ғой. Минус 1 бөлінген. Мына жерде өте мұқият болу керек екен, қараңыздар. 0,05 деген 2-ден 1, 2-ден 1-дің кубы 8-ден 1. Қаз 8 жоғары шығып кететін мына жерде. Сонда минус 3-тен 1 и плюс болады мына жерде. 3-тен 8 болады. Сонда 3-тен 7. И мына пиді әкеп осы жерге жаза салайық. Қайта-қайта жазып жүргенше. Міне, сонда бізде қараңыздар. Мынау үлкен дененің көлемі шықты қазір. Міне, мына фигураны айналдырған кезде пайда болған дене бар ғой. Қиық конус сияқты. Соның көлемі шықты. Енді бізге содан мына көк түспен айналған кездегі шығатын, қазір көк түспен айналған кезде қараңыздаршы, не шығады? Қиық конус шығады ғой. Міне, бұлай айналдырады, бұлай айналады міне. Түсініп тұрсыздар ма? Міне, бұлайынан OX өсіне айналдырады мына денені. Мына сол кезде не шығады міне? Қиық конус шықпай ма? Вот соны алып тастауымыз керек. Сол кезде мына жер шығады бізге керегі. Енді ана қиық конустың көлемін формулаға салып табуға да болады. Интегралмен де таба салуға болады. Интегралмен табатын болсақ, бұның да шектері 1 мен 0,05. Бірақ енді бұл функция кіммен шектесіп отыр? Мынау түзумен. Бұл түзу кім? Ол мынау міне. Y тең x міне. X dx. Міне мына түзу, Y тең x деген түзу функция екі жағынан шектеліп отыр. Сонда бізде формулада квадрат бар, ұмытып кетпейміз. X квадрат болады, алдында пи бар. Кеттік. Сонда бұл алғаш функциясы x куб бөлінген 3 болмай ма, иә? Так, шектері 1 мен 0,05. Так, пиді соңында жаза саламыз. Сонымен кеттік. Бірінші 3-тен 1 болады. 1-ді қойдық. Азайту Ньютон Лейбниц формуласында. Енді 0,05-ті қоямыз. 0,05 деген 2-ден 1. 2-ден 1-ді кубтасақ 8-ден 1 бөлінген 3 бар, не болады? 24-тен 1 болады. Сонымен бұл жерден шығатыны 24 ортақ бөлім мынаған 8 беріледі. Иә? Сонда 24-тен 7 пи. Бұл бізде мына қиық конусының көлемі шықты қазір. 1 мен 0,05 берілмеген дейді. 0,05 міні берілген. Ал 1 қайдан шықты мына 1? Қазір айтамын. Сонымен енді азайтамыз. Мына үлкен көлемнен. Так, 7 пи бөлінген 3-тен. 7 пи бөлінген 24-ті азайтамыз. Сонда нағын қанша береміз? 8 бермейміз ғой, иә? Так, 56 пи минус 7 пи бөлу 24 болса, 49 пи бөлу 24 болады. Жауабы, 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 мінекей. F нұсқасында.